абайлар ұспан үйінде кеш тұрып асықпай атқа мініп түске жақын ғана ұлықтар үйлеріне тақап келіскен еді бұлар сияздағы ұлықтар демес, дәугер арызқорды емес жәй жиын қайтер екен деген қалыс тыңдаушылар өздері қазір оннан аса қалың бір шоғыр салтатты бұл топтың ортасындағылар абай мен асылбек қасында ербол шәке байкөкше бар түнде абайға оқшау жағдай ішінде кездесіп қосылған көкбай бар және соның құрбысы ақылбай тәрізді жастар да қастарында келе жатқан абай жиын ортасында бай байкөкше ербол асылбектерге анау ұлық үйлерінің айналасында сабылып сапырлып жүрген болыс тілмәштерді көрсетіп әзіл өлең айтып келеді кеше кештен бері Лосоускийдің босағасынан сығалап есігінің алдында анталап жүрген өз туысқандары мен өз елдерден шыққан болыстарды абай түні бойы есінен кетір алмаған Әлдегімнің аузынан тәкежан болыс молдабай болыс ысқақ болыс деген сөздер шыға қалса абай ылғи сылқылдап күле беретін қазір ұлығы үйлерінің маңында топталып жүрген әбігер жандарды көргенде абай өзгеріп кетті кеше кештен оралып жүрген бір ашты сайқымазақ қазір күліп айтқан өлең жолдарын айналды Ат жабар келді лепілдеп ояз шықты сияз бар лау деп үй деп тікілдеп, сасып қалдым күн тығыз жүрек кетті лүпілдеп деп қамшысын ілгері созып ояз үйлері жаққа нұсқағанда байкөкше көкбай ерболдар қарқылдап күлісіп жіберді тағы тағы ар жағын ар айт келіп тұр ғой деп бай көкше қоңыр қоңыртөбе атын тебіне түсіп абайға қарай сығылыса берді қайраттанып қалқыма, сөз айтып жүрмін күпілдеп құдай қосса жұртымның ақтармын жол сүтін деп қайраттысып қамқорсып сайманымды деп. оңашада оязға мақтамаймын елімді өз елім айтамын бергенім жоқ деп белімді деді абай кешеден бергі сөзсіз күлкісінің бүгін мынандай оқыс өлең мен жадырай бастағанына өзі де сүйсініп топ ішінде қатты күлді көкбай абайдың ақын екенін бұрын естіген жоқ еді ол өзі де өлеңді артық сүйетін жеңіл жортпа шәнші өлеңдерді айта жүретін абайдың жаңағы өткір мазағына ол қызыға қосылып кетті әсем зор үнмен бір жолды ол да лезде қосып жіберді қойма қойып әр жерге тығып жүрмін сырымды жауғатын жатымнан аямаймын қырымды деп қалды абай көкбайға күле қарады. бар денесімен шұғыл бұрылып өй көкбай сен әнші емес ақын да соң ғой мұның жақсы деп еді көкбай қалжыңмен күле жауап берді абай аға сіздің ақын екеніңізді менде жаңа танып қостағаным ғой дегенде Атар келе жатқан жастар абай мен көкбай екеуіне қызыға қарасты тағы да айта түссе екен дегендей біріне бірі сығылысып құлақтарын қатты тігіп келе жатыр бірақ бұлардың тобы дәл осы кезде ұлық үйлерінің шетіне тақап қалған екен бәрлерінің бүйір жағынан қатаң үнмен дауыстап абайларды шақырған бір дауыс естіліп қалды аттылар жалт жалт қарасқанда жақын жерде дөңгелене отырған көп адамның жиыны көрінді солардың орта тұсынан өліп, жеңіл қара тамағын қолын алып абайларға бұлғап шақырып тұрған тәкежан екен аттылар бұрлып келіп дөңгелене отырған жиынға жапыр жапыр сәлем берісіп амандасып қалды тәкежан тұрған қалпында абай асыл беге кеуін, аттарың анау жігіттерге беріп өздерің мұнда қалыңдаршы мына тобықтының аға келесі сендерге бір сөзді отырмыз деді абай үндемей біраз іркіліп қалып асыл аға деп асылбекке қарай беріп ет, ол бөгілмей атынан түсіп жатыр екен абай да түсті бұлардың аттарын алған жолдастары жиын маңынан шеттеп кетті Дөңгілік жиынның қатарына асылбекпен тізелесе отыра беріп абай жағалай көз салып бір талай адамдар мен арына барынап амандасы алды бұл түгел тобықты жиыны сияқты болыстардан молдабай дүтбай және құнанбай балаларды тегіс Атылдарының атқа мінелерін айтсаң бұнда бес старшын сақты доғалақтан осы жиынның үлкені байғұлақ отыр ел келесінен қалыспайтын пысық сөзуар өзі мысқылшыл абыралы отыр ол абайдың құрдасы көтібақтан жиренше бөкеншеден күнту есболаттан жалғыз көзді ұзын селдір қараса қалды жал тұмсық ер жүзді оразбай отыр Молдыбайды қоршыған, бурақан әділ сияқты бірнеше семіз қызыл сары, қой көзді мотыштар бар мамайдан асаубай мырза барымташы жортуылшылар бастығы дүйсен бар Дағосы жиын ішінде өздерінің бұл жерде болуы мен абайды таң қалдырған жігітектің екі атқа мінері бейсенбі әбілді отыр олар жиынның шетінде ешкімнің аман жаманымен әзіргі сөзімен ісі жоқ суық қабақ пен аяқты төмен салып көпке қаран отыр бұл жиын оларға қазіргі әңгімесімен керек емес тек өзге бір әлдеқандай сыр үшін керек болғандықтан амалсыздан келген базаралы айдалып кеткелі өзгі тобықтыдан іргесін аулақ сала тұрған адамдар тәрізді сол базаралы туралы сырын ішіне сақтап жүрген абай бүгіндер оязбен кездескенде анықтап сөйлеспек еді қасында жігітек кісілерінен базаралыны қоса жоқтайтын жоқшылар ертіп алармын дейтін сондағы ойындағы кісінің бірі осы отырған бейсенбі оны бұл күнде жігітектің ең бір белді табанды басшысы деп жұрт аңыз ететін жауырыны жерге тимейтін аяр сұр ақпа жүйрік әбділда болса оны да абай өзінің қосарынан алмақ кеше арысын айдауға жіберіп отырған аямас аразының тобына бұлар нағып тентіп келіп мүлгіп отыр деп абай оларға ұнамсыз бір көз тастады да енді қайтып бұрылған жоқ байқұлақ сөйлеп отыр екен ағайын күн сынайды күлері бел шыдайды күйсіз белге кезігіп отырған күнім жоқ күйлі келелі тобықтының тобы боп отырмын іргеңе кеп төрт арыстың жиені қонды төбедегі айға ұмтылсаң арманды шерменді кезім отырған жоқсың осы отырған ортаңа үлкен бір сыбаға тасталып отыр төбе би дейді арғын аға деп өзге үш арыс сол сыбағаны ырғасса келсе де бізге береді атадан ұл ту тусигі деген мына тәкежан ысқақ шұбарға алғысымды айтамын үшеуі өзге болыстар жиынынан ол жүлдеге таласпа деп өзіміздің ортамызға кеп тастап отыр мінекий алыс жақынның Ядағы қиынның түйін мен шешуі келеді ертең сол төбе бидің алдына аузының дуасы алдының абыройы бар бір жақсыңды келісіп отырып е деген ынтымақпен атамақ керек атап тұрып соны мына екі ояздың алдынан құптатып бекітіп өткізу керек елдің сағы ердің сыны мұқамасын қане бір жақсыңды амин деде атап бер ал онан соң тобымызға сені шақырғанымыз абай шырақ ұлық сенің ақылыңды алады осы жиынның атағанын қостап құптап өз атыңнан да анау тамыр ұлығыңа атап бер деді жұрт бір талайға шейін үн қатпай іркіліп қалды абай қазіргі үнсіз сәтте бұл жиынның ішінде жүз түрлі түйін жатқанын аңғарды осы топтың неше саққа құбылып арбаса аңдысып құйқылжып отырғанын байқады мырс беріп күліп жіберіп қатты батыл үнменен еркін сөйлеп кетті е ағайын ортаңа сондай дәреже келсе өздерің соғанын тымақпен қуанғаның шын боса, енді неменеңе күмілжіп жұрасып қалдың Ата-батап неге тастамайсыңдар кісілеріңді Жоғалде әлде күнім арай шыным шырай бірлігім бекем дегенде тілің ғана айтама. Ерінің ернің емеурінге зорға келіп әлі көмейіңде күлкіл барма? неге атаспайсыңдар деді тымағын алып мықынын тымағымен қоса таянып басын шалқайта көтеріп айнала жұртқа қабақ түйе бір қарап шықты көпшілікке абайдың қазіргі түсі бұл жиыннан сонағұрлым жоғары тәрізденді тілінде де тұтқыры жоқ ағып сөйлеп кеткендей басым астам сезілді бұндағы жиынның көпшілігі енді тобықтының жас буын орта буынынан шыққан жас перілер оразбай жиренше күнту абыралы молдабайлардай болатын бұлар абайды қара сөзге білім заңға өздерінен оқ бойы озық көреді сол күйді қызғана жүрсе де дайым сезін отыратын адамдар абай жаңағыдай бір жағынан кекесін аралас сыншы сияқты сөйлегенде жаңағы бір құрбы атқа мінердің бәрі де ұйлығып тығылып қалғыш болатын өздері әлі ішін көрнекке салғыш емес үнемі қулық қайда еп айда қайда адамдық жоқ па не сір, не қыр бар деп бұқпантайлық етеді солар қазірде жазылмай жиырылып отыр абай олардың іркелгенін енді ойына келген шұғыл бір байлаумен кесіп жарып кетпек өз ойына өз байлауына тез бақ болды жарайды жақсылар бұрын айтқан бүгіп айтқан болмас шыдатпаған шынын айтқан болсын төбе бүйлік сыйға келмейді сынға келеді елбасына тобықтының абыройы деп жатырсыңдар ғой ол осы отырған тобыңның тілегің бірақ артыңнан ерген көбіңнің тілегі ондаған емес төбе бидің алдында өз бастарың ақылдасып дауласып жағаласпайсыңдар оларың мәлім бұл бей алдына келетіні көптің ісе, зорлық қорлық көрген есе теңдік білмеген көптің ісі көлдей көлкіп келеді жарлы мен жалқының жылаулармен жем болғанның жетім мен жесірдің ақадал пұлы табанақы маңдай тере көз жасы көңіл күйігі келеді ал ел мен ел арасын алсаңдар сыбан тобықты тобықты керей тобықты уақ арасын алсаң сөз аз боып жатырма. осы бір тобықты бір атаның ұлымын дегенмен өз ішіндегі күйкі күйлер күнәй сұмдықтар аз ба мен төбе билікте осындай сыр мен сын жатқанын ең алдымен ұққанды кісі дерем. осы айтқанды қазір білген кісі қайда Қалқым деген кісі ақтық азаматтық шын біткен қалпым деген кісі төбе би болады сендер атамадың ғой ендеше ашып айтқаның айыбы жоқ мына отырған иісі тобықты ішінде бақ дәреженің басы боп ырғызбай қала берсе құнанбай нәсілі шығып отыр ғой осының бірі алайық қой деген қошаметші де бұл жиында жоқ емес мен сол ырғызбайдың бірі болсам төбе билікке бұлардың ішінен біреуін де да тамаймын. бірақ атайтын кісі бұл жиыныңнан табылмайды деп айтпаймын әділ көңіл ақ бейлі бар ағайыңға алғыс абырой әпермесе лағынат қызбайтын жаманат келтірмейтін бір кісін атаймын және қостысам, ұлық алдында соны ғана қостаймын сөйтіп тап осы атаймын болыс та бейдемес, боламын деп өктігін демес, мұнау мынау тобыңа да қалысы адам халыққа әділет жанашырмен жағатын адам айтқан ақылды ұстар болсаң осы асылағанның етегінен ұста дейді. абай сөзін бітіре берген кезде бастығы бөкеншінің пысығы күнту боп жиденше оразбай абыралы бәрі де көп үнмен дабырлап қалып еді құптаған үндер бәрекелді тапсаң тап бәсе құбайттың сөз солақ әділетіңе ризамын абай деседі қалған сөздің шешуін осы дауыстар жетектеп оңайлатып жіберді енді бірер айналысқа келмей ақ өзгелер сөзі тек абай айтқанды құптау болды ырғызбайдан абай сөзін мақылдап жауап қатқан бірде бір кісі болған жоқ бірақ олар қарсылық үн де алмады сөйтіп балқыбек сиязының төбе бүйі асылбек болатынын абай осы сәттің өзінде лососкийге білдірді асылбекті қалығатынан өзіде өзі де қостайтынын айтты да бекіттіріп шығарды осы келісінде абай лосоускийге айтпаққа әзілеп келген бір жағарыз бір жағы сыр сөзін базаралы жайын қозғап көріп еді. Базаралы басына абай әргез ақтаушы боп бар болыстан бөлек қарайтынын лосуский білуші еді ол қазірген кемені аса қысқа қайырып өзінен тез тайдырып жіберді базаралы қауменіп жұмысы туралы сіздің маған сөйлесетіндіңізді біліп едім де тосып едім әндреев қалада сіздің атыңызды да атап кеп менен қауменіпісінің жөнін сұраған еді бірақ мен ол үстен қалдым Қауменіп жұмысы семипалатинский үйезінің қарамағынан шықты семирещенский семипалатинский облыстары арасындағы бүлік болған оралбай қашқынының ісіне келді. қарқаралы үезінен де ауыр іс көп қылмыстар қосылды анығын шынын әндреев досыңыз менен де толықтап айтып берер бұл жұмыстың кесімі байлауы ертеде әзірленіп даяр тұрған еді тек қашқын болып жүрген қауменіптердің қолға суын күтіп жүрген өкім болатын ол турасындағы бірінші кесімді губернатор кеңсесі бекітті екінші омскіде корпус кеңсесі тағы бекітті деп естідім сондықтан қауменов семипалатинскийге жетісімен біз шығарда айдалып омскийге кетті он бес жыл қамақ жазасы ол адамның ендігі тағдыры боп шешіліп қойды деді абай базаралы ісінің мұншалық тұңғиыққа кеткенін қатты жабыққан жүзбен естіді бұл жолы өңі бұзылған қалпында лосовскийдің үйінен қоштаспай шығып кетті базаралыны ұстап беріп рақымсыз шағым жаламен матап берген тәкежан ұстақтырға, абайдың іші мұздай суып зығыры қайнап шықты далада қайда барарын кәмдіздерін білмеген білмегендей тек базаралының отты нұрлы жүзіне еске қолында шылдыраған кісен көзірі, аяғын қоса буған темір тұсау көз алдына келеді ол жөнін білмес тілін ұқпас қасиетін танымас жат жендеттер арасында тұтқын шекпенің қайғылы денесіне лыпағып кетіп бара жатқан жалғыз азамат абай көзінен қимас жас шығарды соққы жегендей сенделген денемен көзін төмен салып жұрттың дырау шуынан оқшау кетіп бара жатыр еді артынан лесе шұбырған дабыр естіп енді ғана есін жиса бағанағы топ абайдың қабарын біле келген жиренше күнтулар екен абай басын көтеріп бойын ширатып алып күнтуға қарады Асылаған төбе би болды қайырлы болсын өзіне де халыққа да хабар айт әділетіңе ризамын әмісе жолың болсын атылығына болмадың өзің айтқандай соны бір айта беруші ең ғой деп көзін қысып мәждене күліп жиренше өзің айтқандай адамылы болдың абай тәуекел бірақ өзің төбе би болмасаң да төрт арыстың төбе биін сен сайлап берді ой мен қырға сенің өз айдын абыройың да аз жайылмас ырғызбайдың өзге көп тоғышары саған өкпелімеқапсын сен, сен сен болмасаң осылар өзінің кім боларын қайдан білер еді асылбек үшін күнту қуанса мен тап сенің өзің үшін қуандым деп абайды еріксіз күлдіріп тұрып қолын сірік абай күлгенмен өз қабағының кейісін әлі түгел жадырата алмай тұр әй жиренші ай оның бәрін қайтейін тірлікте ерікті жүрген адам бір күн мал бір күн бақ абырой атақ деп сандала береді ғой мен осы ояздың үйінен кеудеме оқ тигендей болып шығып тұрмын базаралы қайран базаралы қайда десеңші лосовский арқылы бір үміт болар ма деп келіп ем қорлық хабарды естіп шықтым ғой ояз қолынан кетіп қапты тіпті семей жандаралынан да ісі өтіп корпусқа кетіпті өзін айдап омбыға одан ары каторгге қарай алып кетіпті деп діңкені құртып тұрған жоқ па деді жиренше үнсіз жүлеп тұрып қалды ол да базаралыны қимайды екен абай екеуі біріне бірі жасаураған көз тастасты да екі айырылысып кетті дәл осындай жүдеу көңіл күйінде келе жатқан абайға бейір жағынан дабырлап сөйлеп абай ғой осы абайдың өзі ғой е бәсе кешеден осында деп іздемеп пе едік қарағым абай қайдасың бұл десіп үн қатқандарға абай енді бұрылған қараса абайдың жатақ достары дәркембай мен дәндібай қалбалақтап ентелеп келіп қапты көп бөтен жұрт арасында іздеген абайларын жаңа тапқан екі қарт шын қуанышты сияқты абай шал достарымен ұзақ амандасып болған соң бұл екеуін ертіп ап істерін қолма қол жайғау үшін сөзге кіріспек еді қатар жүріп келе жатқан дәркембайға қарады оның аңсаған бойына жарасқан шапанын қолымды тымағын ұнатты ераладағы жатақтың амандығын қазіргі күйін бұлардың қанша жүргенін сұрастырып келеді абайдың іздеп келе жатқан адамдары бар ояз үйлерінің сыртын ала оқшауырақ бір топ отыр екен өзіне керек кісілері сонда екенін алыстан аңғарды да абай осы топқа қарай беттеді дәндібай дәркенбайдан қартаңырақ ашаңдау белі бүгілін күбілатын, болатын ол абай мен Дәркенбайдың жүрісінен кейінден кіреп, қамшысын арқасын ұстап соның ұзын сабына екі қолын артып белінің кірбеңі барын білдіріп жорғалай басады бұның түйе шекпені ескі сеңсең тымағы бар ажымды мойын иегі селдір сақалынан білініп тұрған солған ұрты барлық кескіні қазіргі келе жатқан түрінде оны дәркембайдың атшы шалы сияқтан аңғартады абайлар беттеп келе жатқан топ ырғызбай адамдарының оқшауланып оңашарақ отырған топ екен бұл дөңгеленген жиынның орта тұсында қызыл күрең жүзді буырыл сақалды майбасар отыр қасындағылар тәкежан ысқақ шұбар ақберді ырсай сияқты ырғызбайдың кәрі жастар екен олардың абай көрінбестен бұрынғы әңгімесі осы абай жай еді бағана төбе биді сайларда абайдың сөйлеген сөзі бейлікті ырғызбай баласына бермей бөкеншіге асылбекке әпергені бұл топ арасында аса бір мінді кінәлі жұмыс боп сөйленіп отыр болыстар ырғызбайдан сайланғандықтан ұлық шырайы құнанбай баласын ауды деген лақаптардан майбасар көңілінде соңғы күндерде үлкен тоқмейілдік болатын ол ішінен болыс жастар болса төрт арыстың жиыны төбе бүйлікті тобықтыға ұйғырса, енді оны көнбай баласылмай кім алады бұл ортаға ондай дәреже келсе төбе би ендігі мен болмай кім болды деген жасырын бірақ құмар ойы болатын өз есебінің көбінде ұшқары үш төрт қыңыр жайылып жүретін майбасар осы балқыбек сиязы менің ырысым болар төбе болғанның жолы жөні бөлек нелер қиын қалың даулар бар оған билік айтушының жол жүлдісі өзгеше төреліктің түсімі нағып олқы болсын құдай қосса бұл жолы үйірлеп жылқы қодалап қой айдап тізіп қайтса одан асыл не болсын дегенде ойларды ойлайтын енді білсе жаңа осы топты жиып алған тәкежан ұсқақтар, бір үлкен бақ өзір алып келіп ет. өзіміздің кесірімізден ырғызбайға бұйырмай бөтен атаға кетті кетірген абай абай кетірді дескен майбасар бұлға бар естігенде ызаланып танау қусырылып кетті осы өзі келіп тұрған бақты басқа теуіп қай абайдың асылбекті сыйласа асын берсін өз олындағы малым берсін атылына қажының абыр ойына, төр тарыс ұйғарып тұрған билікті бізге қимай далаға қуғаны қалай адасқаны бұл ағайын кеңесіне салып ақылда ақылдасуда жоқ бергенде тым құрмаса, татымдығып танытып бұлдапта ау шайқы бұрқы дуанадай шаша салған несі желге шашқаны ма атамның абыройын деп кекетіп ұрысып тоқтады тәкежандар өздері жақтырмаған қабарды қысқа қайырып айтқаны болмаса көбінде үндеген жоқ майбасар сөзін қостап ырысай ақбеділер де абайды қыжыртып мене бөтісті. Тәкежен шұбарға қарап мысқылдап сөйледі осы төбе биді сайлағанда абай жарлы жақпайға жетім жесірге қарып қасерге жақсылығы ететін кісі керек деп сол бір сөзді соншалық қазбалаған несі кісі өліп байлап дәуір жүгізгенде, қарып қасер жетім жесірдегіш дегіш болушы еді жұрт садақа құшыр үтірді, қарып қасерге берде еді біздің бұл жігітіміз балқыбектің сиязын біреудің жаназасы деп білдім осы төрт арыстың басын қосып отырып жаңағы мәкең айтқан шайқы дуана болғанына намысы иттей келді деді шұбар абайды жүз көргенде өзге аға туыстан жолы бөлек деп артық бағалайтын бірақ сыртта жүргенде әсіресе тәкежан майбасар сияқты ырғызбайдың қыңыр содырларына бітеу кеуделеріне кездескенде солабайды ақырындап сыртынан мысқылдап жүруді өзіне енді машық қылып келе жатқан оның қырлы келген ұзын мұрны дәл ұшында анда санда жыбырлап тұратын әдеті бар қазір сол мұрнның ұшы тағы жиі жыбырлай түсіп мырс беріп күліп сұрша жігіт әзіл айтты Тәке жанаға, шайқы дуана дейсіз абай ағам айтқанда құдайшылық пен мұсылманшылық жолын айтып жатқан жоқ па ол кісі айтқанда дуан емес ешен пірің имам ғұламаң қожа молдаң да күнде айтып көкейіңізге сіңірмей ме ендеше балқыбек сиязында тәңір жолын тани түссек теріс бола ма деп күліп тоқтады соңғы сөздері анық ашты мысқылдың шеберліп айтқан нақысын танытты бұл отырған ырғызбай жиыны абайды тегіс кекетіп тұтас көлісті. дәл осы кездеріне қарсы екі шал мен абай келе жатқанын көрісті көп ырғызбай абайды жүз тайлығып ығысатын әдеттері мен күлкілерінен тез тыйылып үндемей қалысты жалғыз тәкежан абай қасындағы кісілердің жабай ел адам екенін шолып өтті жүдеу күйім бүкшең жүрісі бар кедей шал дәркембайды алдымен болжады тағы да лекіте күліп ал ол аз болса ұлықтың қасын тастап абайын қарыпқа қасерін жетелеп әне тағы келеді деді жұрттың көбі енді сөз қатпай абайдың жақындағанын тосып отыр тәкежан даусын ақырындатып тағы да мысқылдады құданың құдіреті біздің абай осы жазғы тұрдан бері бір түрлі боп кетіпті әлде патшаны анау бүліктер өлтіргеннен кейін бұл тәубаға келді мекен, бүйте берсе құлшылығын қуып қажыға да кетер басына сәлді ұрап зікір салып бір күнде әпенді боып келген абайды көріп жүрмейік деді сықылықтап қызарып қыстығып күлген күлкі шұбардан майбасардан да байқады еді осы кезде абайлар жиеннің қасына келді екі шал ырғызбай тобына сәлем беріп ауыл аймақ мал жанның амандығын сұрады бірақ олармен түс жылытып амандасқан ырғызбайлар болған жоқ өйткені бұлардың жатағы екені және егінін даулап қыңқылдап жүргені отырғандардың көбіне мәлім қазір біріне бірі ешнәрсе айтпаса да ырғызбайлар бұл шалдардың абайға өздерін жетектетіп жүргені тегін емес деп біліскен жиын ішінде бүгін көрмеген үлкендері болса да абай сәлем берген жоқ аузында папиросы екі қолын жеңіл сұр шапанның сыртынан арқасына қайырып ұстапты суық сыншы жүзбен әуелі біраз үнсіз сызданып тұрды ырғызбай тобының үлкен кішісін жағалай барлап қадала қарап шолып шықты тек сондай үнсіз тұрыстың соңынан ғана папиросын қолына алып тұрып тәкежан ысқақ шұбар деп қалың үнмен қатарлап санағандай іріктеп атады да үш болыс үшеуің былай оңаша шығып кетші менің сендермен сөзім бар деді осыны айтты да өзі шалдырға папиросты қолымен ілгері қарай нұсқап шетке қарай оқшаулана берісті тәкежан мен ысқақ семіз денелері жәйір қалып шабандап тұрды Шубар болса ең алдымен лап етіп сонғақ бойымен тік басып абайдың артынан шәпшен керді аз кісі боп дөңгіліні отырысқан жерден ақ абай сөз бастады мынау дәркембай мен дәндібай осы сиязға дау келіп отыр бұлардың былтырдан бері есал ала алмай жүрген жылаулар екенін мен жақсы білемін осылардың көргенін айтқыз айтқызбай мен айтып берсем де ақыларын жеген кісілер жалтыра алмайды бұл екеуі өз бастарының жоғын ғуып кеп отырған жоқ иісі жатақтың қырқ үйінің сөзіне кеп отыр қаладан келе жатып балқыбек сиязына ортаңнан кісі жібер осы екеуін жібер сияз басында сөздеріңді мен сендермен бірге сөйлеймін деп осында шақырып келген менмін ал бұлардың ісін бітіретін сендерсің осы үш болыс үшеуің қай жерге барып дау да бұлардың есемі соларда дейтін адамы да сендер деп абай үш болысқа барлап қарап қалды тәкежан абайды жақтырмай қыжыртып отыр екен е сөзі сендерде деп бұларыңның ауылын шауып кісісін өлтірген тәкежан ысқақ бар ма екен немене бұл екі қу көк шолақты қылқитып әкеп маған зәулі отырсың түсінен шошысын деп отырсың ба қитіп әкеп бұларыңды деп ұрыса сөйледі